Сәлем, достар! Мен Гүлбақыт Қожахметова, «Табысты Инстаграм» онлайн курсының бизнес тренерімін. Қазіргі өмірде кез келген бизнестің басты проблемасы – ол сатуды ұлғайту және клиенттер санын көбейту, яғни маркетинг деп айтамыз. Осы маркетингтің қолданатын бір құралы Инстаграм туралы айтатын болсақ, біздің «Табысты Инстаграм» онлайн курсы осы Инстаграмды дұрыс жүргізіп, ол арқылы табыс табу жолдарын үйретуге негізделген. Егер сіз өзіңіздің күнделікті өміріңізді жаңа бір тәжірибемен өзгерткіңіз келсе немесе сіз өзіңіздің хоббиіңізді табысты бір бизнеске айналдырғыңыз келсе немесе ауылда, қалада болсын, кез келген жерде тұрып, біреудің Инстаграмын ақылы түрде жүргізіп, яғни SMM менеджер мамандығын иеленгіңіз келсе және желілік маркетинг, яғни сетевойда жұмыс жасап, Инстаграм арқылы өзіңіздің командаңызға адам жинағыңыз келсе, осы курс дәл сіз үшін. «Табысты Инстаграм» – бұл практикалық курс, яғни сіз тек ақпарат алып қана қоймай, әр сабақтан кейін берілген тапсырманы өзіңізге ыңғайлы уақытта, ыңғайлы жерде орындау арқылы нәтижеге қол жеткізетін боласыз. Барлық сабақ өте ыңғайлы форматта, мобильдік қосымша арқылы өтеді. Сізден керек нәрсе – ол смартфон және интернет қана. Ендеше, Инстаграм арқылы табысты өмірге аяқ басуға дайынсыз ба? Дайын болсаңыз, осы сайттан толық ақпаратты алып, курсқа тіркеліңіз. Сабақта кездескенше!